Армысыздар, құрметті көрермендер. Ғылым ордасы археология музейіне қош келдіңіздер. Қазіргі таңда музейдің қорында 1200-ден астам құнды жәдігерлер бар. Және музейдің экспозициясы хронологиялық тәртіп бойынша қойылған. Бірінші витринада палеолит, яғни тас дәуіріне тиесілі құнды жәдігерлер қойылған. Негізгі материалы өздеріңіз білетіндей тас. Яғни бұл тас құралдарды күнделікті өмірде пайдаланған. Қарама-қарсы бетте тамғалы шатқалынан алып келінген екі тас, түпнұсқа. Бұл тастарда петроглифтер бейнеленген. Екінші витринада қола дәуіріне тиесілі құнды жәдігерлер қойылған, керамикалық ыдыстар бар және сүйектен жасалған күнделікті өмірде пайдаланған құралдар. Әрі қарай тастан жасалған дән үккіш, түпнұсқа. Үшінші витринада қола дәуіріне тиесілі керамикалық ыдыстар бар. Өздеріңіз келіп көріп жатсаңыздар, бұл керамикалық ыдыстарда түрлі орнаменттер бейнеленген. Барлығы түпнұсқа Қазақстанның аумағынан табылған. Келесі витринада қола дәуіріне тиесілі керамикалық ыдыстар және тас құралдар. Мына жердегі суреттен сол қола дәуірінде қоланы өндірген пеш бейнеленген. Әрі қарай бізде ерте темір дәуірі жүреді. Ерте темір дәуірінде өздеріңіз білетіндей сақтар өмір сүрген. Сақтардың өркениетіне тиесілі Есік Қорғаннан 1969 жылы Кемел Ақышев атамыз тапқан алтын адам. Бұл алтын адамның реконструкциясы Есік Қорғаннан табылған толық күйінде сақталған алтын адам. Алтын адамның киімінің басым бөлігі алтыннан жасалған. Бұл жерде айта кететін ерекше жайт аң стилінде. Яғни сақталған кезеңінде аң стилінде киімдерді безендірген, әшекей бұйымдарының барлығы сол стильде жасалған. Және қаруына келетін болсақ, мынау ұзын қанжар, акинак және қысқа қанжар болған. Бас киімінің формасы ерекше, өздеріңіз көріп тұрғандай, шамамен 65-70 сантиметрді құрайды. Артқы фонда сол замандағы қорғанды салу процесі жүріп жатыр. Алдыңғы беттегі бөрене 2500 жыл болған және қорғаннан алып келінген түпнұсқа. Қарама-қарсы бетте Шығыс Қазақстан Берел ауылынан табылған Берел атының реконструкциясы. Шамамен біздің заманымызға дейін 4-3 ғасырға тиесілі сақтар өркениеті. Өздеріңіз қарап тұрғандай ат алтын әшекейлермен безендірілген және келесі кезекте бізде Берелден табылған жерлеу камерасы. Жерлеу камерасының нөмірі 11, бұл жерде 1998 жылы Зейнолла Самашев бастаған археологтар өздерінің экспедициясының нәтижесінде осы жерлеу камерасын тапты. Және де бұл жерде патша мен оның патшайымы жерленген. Олармен қоса 13 жерленген жылқы табылды. Бұл жерде бір айта кететін ерекше жайт, ол камераның ішіндегі барлық жәдігерлер толық күйінде сақталған. Әрі қарай бізде орта ғасырлар жүреді. Орта ғасырда өздеріңізге белгілі Жібек жолының бойынан табылған Отырар, Тараз, Түркістан қалаларына тиесілі құнды жәдігерлер көрсетілген. Алдарыңыздағы Түркістан қаласында орналасқан Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің макеті, мына жақта Қозы Көрпеш Баян Сұлу кесенесінің макеті, ал енді келесі кезекте Жамбыл облысындағы Айша Бибі кесенесі. Бұл жерде айта кететін ерекше жайт, ол бұл жәдігерлердің барлығы түпнұсқада сақталған. Біздің Ғылым ордасы археология музейінде экспозицияға қойылып тұр. Егер қызығушылық танытып, өткен-кеткен тарихымызбен танысайық дейтін болсаңыздар, музейіміздің есігі сіздер үшін әрқашан ашық.